Бүгін Алматыда көрнекті жазушы Қазақстан жазушылар одағы сыйлығының иегері сатирик Оспанхан Әубәкіров тұрған үйге ескерткіш тақта орнатылды. Марқұмға тағзым етіп келген жұрттың қарасы қалың болды. Салтанатты шараға жазушының отбасы мен ізбасарлары, сатира саласының майталмандары қатысты. Оспанхан Әубәкіров республикалық газеттерде Ара журналында толайым табыстарға жетті. Сатиралық жанрмен бірге балаларға арналған өлең жыр, ертегі, пьеса, белгілі композиторлардың әндеріне мәтін жазуымен, аудармамен де айналысты. Әзиз Несиннің ахиреттен келген хаттары, Бронислав Нушичтің «Менің өмір баяным», Лау Шенің «Мысықтар қаласын» қазақ оқырмандары үшін тәржімалады. Ол біздің әзіз Ысқақ жанрының классигі болатұғын. Оның әңгімелері, пьесалары бүгінгі дейін оқырмандарын тауып, көрермендерін тауып, жұртшылықты риза қылып жүр. Осыдан 30 жыл бұрын кетті дедім, егер осы уақытта тірі болса, қаншама дүние берер еді деп кейде сол жағын ойлағанда қамығып кетеміз.